Мәжіліс депутаттары халықаралық жеке құқық жөніндегі ГААГа конференциясының жарғысын ратификациялау туралы заң жобасын мақұлдады. Қазір құжат сенаторлардың қарауында. Қазақстанның ГААГа конференциясына қосылуы еліміздің жеке құқық жөніндегі халықаралық заң шығару жұмыстарына тікелей қатысуына мүмкіндік береді. Және шетелде жүрген біздің азаматтардың құқығын тиімді қорғауды қамтамасыз етеді. Армысыздар, эфирде заң жобасы және мен Гүлнәс Сайлауқызы. ГААГа конференциясы Нидерландтың қолдауымен жұмыс істейтін үкіметаралық ұйым. Ол халықаралық отбасы құқығы, балаларды қорғау, азаматтық процессуалдық іс және соттағы келіспеушілік пен қаржылық коммерциялық құқық бағытындағы мәселелерді реттейді. Бүгінде ұйымға 81 мемлекет пен Еуропалық одақ кіреді. Халықаралық орган жаһандық стандарттарды конвенция түрінде жүзеге асырады. Қазірдің өзінде қабылданған 39 конвенцияның 8-і Қазақстанда ратификацияланған. Оның ішінде 2010 жылы қабылданған балаларды қорғау және шетелдіктердің асырап алуына қатысты ынтымақтастық туралы конвенция бар. Для выполнения обязательств. Аталған конвенция аясындағы міндеттерді орындау үшін Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі балалардың құқығын қорғау комитеті орталық орган ретінде бекітілді. 2011 жылы неке және отбасы туралы кодекс қабылданған кезде конвенциядағы қағидалар ескерілген болатын. Сөйтіп шетелдіктердің Қазақстаннан бала асырап алу тәртібі қатаңдатылды. Бүгінде халықаралық бала асырап алуды барынша ашық ету үшін шетелдік агенттіктер аккредитациядан өткізіледі. Оны балалардың құқығын қорғау комитеті сыртқы істер, ішкі істер және әділет министрліктерінің келісімімен жүзеге асырады. Құзыретті органның ресми мәліметі бойынша 2016 жылы асырап алынған 2200 баланың 29-ын шетелдіктер, ал қалғанын қазақстандықтар бауырына басқан. ГААГа конвенциясындағы балаларды қорғау туралы нормалар 2011 жылы қабылданған неке және отбасы туралы заңға енгізілді. По информации Генеральной прокуратуры сегодня в Казахстане. Бас прокуратураның мәліметі бойынша Қазақстандағы 4 миллион жанұяның әрбір 8-шісі толық емес отбасына жатады, ал 350 мың бала ата-анасының қаржылай көмегіне зәру. Алимент төлеуден жалтарып жүргендердің ішінде басқа ел азаматтары немесе біздің елден тыс өмір сүріп жатқандар бар. Бүгін біз қарастырып жатқан құжат нормалары осы заңсыздықтардың орнын толтыра ала ма? Әділет министрі өткен жылдың басында Қазақстан алимент өндіру бойынша да конвенцияны мақұлдағанын айтты. Соның арқасында Алматы және Ақмола облысы соттары Германияға сол елдің аумағында алимент өндіру бойынша шешімді жүзеге асыру туралы екі өтініш хат жіберді. Шетелдік мемлекеттер Қазақстан Республикасына 66 атқару өндірісін жіберді. Атап өтетін осының барлығы Минск келісімінің арқасында жасалды. Көбі ТМД елдері. Яғни бұл конвенцияны ратификациялау алимент өндірушілердің құқығын қорғауға көмектеседі. ГААГа конференциясына қатысу Қазақстанның құқықтық жүйесінің әлемдік стандарттарды ескере отырып дамуына мүмкіндік береді. Конференция жарғысының 7-ші бабы Қазақстанның әділет министрлігіне басқа елдердің ұлттық органдарымен шетелдегі қазақстандықтардың құқықтарын қорғауға байланысты ынтымақтастық орнатуына жол ашады. Алдағы уақытта шетелдіктер біздің елдің азаматтары мен кәсіпкерлерінен Қазақстаннан алып бара жатқан ресми құжаттарын заңдастыруды талап етпеуі де мүмкін. Ратификация документов. Құжатты ратификациялау Қазақстанға конвенция жобаларын дайындау бойынша арнайы комиссия жұмыс аясында халықаралық жеке құқық нормаларын бір ізге келтіру рәсіміне қатысуына мүмкіндік береді. Сондай ақ Қазақстан Республикасы ұлттық деңгейде маңызды сұрақтарда жаңа конвенция ретінде ұсыну құқығына ие болады. Бұл біз үшін аса маңызды. Депутаттардың айтуынша ГААГа конференциясының жарғысында Қазақстан Республикасының заңнамаларына қайшы келетін нормалар жоқ. Ұйымға қосылғандар жыл сайынғы 6850 евро көлемінде жарна төлейді. Бұл шығын сыртқы істер министрлігінің бюджеттік бағдарламасында қарастырылған. Қазақстан ұйымға мүше болу арқылы ГААГа конференциясының саясатын белгілейтін екі кеңестің жұмысына араласа алады. Олар жалпы істер және саясат бойынша кеңес пен дипломатиялық өкілдер кеңесі. Шешімді қатысушы елдер өзара келісім арқылы қабылдайды, яғни барлық тараптың пікірі ескерілетін болады. Осының арқасында Қазақстан жаңа халықаралық шарттарды жасауға және ұлттық мүддені халықаралық деңгейде қорғауға мүмкіндік алады. Бұл заң жобасы. Аман, сау болыңыздар.